Так, сәлем, сіздер балдар, біз ары қарай осы нұсқаны талдауды жалғастырайық. Бұның екінші бөлімі 13 септен басталады, балдар. Бұл теңсіздіктер жүйесін шеш деген осындай есеп, иә. Теңсіздіктер жүйесін шеш дейді. Вот бірінші түбірасында синус 2 кіші 2-ден деген. Кіші 2-ден деген. Вообще синус 2 косинус 2 дегендер жаңағы не болады ғой бізде? Бірден кіші болады, иә? Біз значит ол бірден кіші санның түбір тапсаң ол онсыз да жаңағы 2-ден кіші болады ғой. Сондықтан x-тің кез келген мәнінде ол бізде қайтеді дегенсіз. Теңсіздік орындалады деген сөз бір сөзбен айтқанда, иә. Бірақ енді жаңағы түбір астындағы өрнек вообще түбірден шығу үшін мысалы синус 2 ол 0-ден үлкен болу керек, иә. 0-ден үлкен болу керек. Бір сөзбен айтқанда бұл жерде 2 0-ден үлкен болу керек. 2 0-ден үлкен болу керек, иә. Олай болса оны біз былай белгілеуге болады, иә, x 0-ден үлкен деген, да? 2 0-ден үлкен. 2 мына жерде 0 деген болса, значит, осыдан үлкен болады деген сөз былай қарай. 2 0-ден үлкен деген. Енді екінші теңсіздікке болатын болсақ, оны ортақ бөлім табайық. Ортақ бөлім 2. Сонда 2 қосылған 2 үлкен x-тен. Оны бер жағына шығаратын болсақ, 2 қосылған 2 бөлінген 2 азайтылған 2 үлкен 0-ден ортақ бөлімі 2. Мына жерде 2 қосылған 2 азайтылған 2 2 үлкен 0-ден. Екі жағын бірдей 2-ге көбейтетін болсақ, сонда мына жағында немере шығады? Минус 2. Минус 2 қосылған 2 үлкен 0-ден. Немесе бұл жерден минус 2 үлкен минус 2-ден. 2 жағын бірдей минус 1-мен көбейтсек, онда 2 кіші 2-ден болады, иә. 2 кіші 2-ден болады. Сонда бізде біріншісінде жаңа былай болды ғой. 2 0-ден үлкен болды бізде, да. 2 0-ден үлкен болды. Былай қарай. А екіншісінде 2 2-ден кіші болды. Мына жерде 2 деген сан бар десек, одан кіші болды міне былай қарай бүйткен. Сонда екеуінің ортақ мәні 0 мен 2-нің арасында болады, иә. Сонда 2 бізде жатады 0 мен 2-нің арасында болады дейміз. 2 жатады 0 мен 2-нің арасында болады. То есть жауабы С болады дейміз, иә. Жауабы С болады. Енді 14-ші есеп шығарып көрейік, да. Шығарып көрейік емес, шығарайық, да. Мынада 14-ші есеп мынадай міне. Функцияның алғашқы функциясын тап дейді. Эпатикс 3x куб азайтылған 5x квадрат минус 7x қосылған 2 бөлінген x функцияның алғашқы функциясын тап деген осындай есеп, иә. Ол үшін қайтеміз біз балалар. Вот өрнекті кіте ықшамдайық, иә. Өрнекті былай ықшамдауға болады. Көп мүшенің әрбір мүшесін x-ке бөлейік, сонда біріншісінде 3x квадрат азайтылған 5x азайтылған 7 қосылған 2 бөлінген x деген осындай өрнек шығады, иә. Енді немене балалар, енді алғашқы мына эпат функцияның алғашқы функциясы дегеніміз, ол алғашқы функциясы алғашқы функциядан туынды тапқан кезде ол жаңағы берілген функция шығу керек былай қарай. Сонда туынды тапқанда мынау шығу үшін бізде өрнек қандай болу керек дегенде, эпат x
Birinci bizde mınada qoyamın. Ya qanday da bir mine jirge yazıp qoyam men x-tin en derejesinden tuğun tabatın bolsaq, dem bitim. Ol bizde n x-tin n minus 1 derejesi bolar, ya tuğun tapqanda. Endi osında qarap bürek. Al qanday da bir nersenin tuğundu misalı jağa 3 degen koeffisient ol tuğundunun aldına çıka beret sonda. Üçtü koyup koyamız. X kvadrat. Tuğunu tapkanda x kvadrat çıkı üçün biz kaytuğumuz gerek. X kubtu bölümüz 3'ke de. X kubtu 3'ke bölümüz. Sonda buna 3 alına gelip düzeldi. X kvadrat da oldu. 3 ben 3'te kıskırat da x kvadrat da oldu. Minus 5 x kvadrat bölümgen 2 oldu. Da. Minus 7 x kvadrat. Yende ne yerde 2 aldında durat. O 1 bölüngen x'tin tuğundusu kanday nerseden tuğunu tapkanda 1 bölüngen x çıkat degende ol bulay bolat mine. Natural logaritm deydi. Natural logaritm modül içinde x degenden tuğunu tapatın bolsan ostan tuğunu tapkanda bul 1 bölüngen x çıkat. 1 bölüngen x çıkat. Ya sonda onu bulay yazığa bolat eken qoy. Ya 2 natural logaritm modül içinde x деп. И еще жаңағы қосылған с деген шығады, иә? Қосылған с деп тұрады. Иә? Сдан тун тапсаң ол не шығады деңіз. Так, енді осыны қайтеміз балалар. Енді осыны кіші түрлендірейік сәл, иә? Сәл түрлендірсек 3 пен 3 кетеді да, сонда x куб болады, x куб. Sizin geyin azaytılgan 2'den 5 x kvadrat keşirmedinler x kvadrat minus 7 x kosulgan 2 naturallara gelip modul var x'den kosulgan s degen osunda cevap çıkartken ya bu bizde kaçısı boladı? B boladı da. B boladı. Kilesi sebe 15 de. Так, мына жерде мынандай не берілген, иә? Бір бұрыш 30 градус болатын дейді. SRT, SRT тең бүйірлі үш бұрышқа сырттай шеңбер сызылған. Егер осы үш бұрыштың бүйір қабырғасы SRS, TR 10-ға тең болса, шеңбердің радиусын тап деген осындай есеп, иә? Шеңбердің радиусын табу керек. Так, бір бұрыш 30 градус деген дол көрініп тұр ғой. Бір бұрыш 30 градус ол мына бұрыш болады, иә? Мына бұрыш Т, бұрыш С деген екеу, иә? Мына 30 градус болады мынау. И мына 30 градус болады, да? Осылай болады дейміз. Енді осыны біз былай қарай істейік. Былай қарай шеңбердің центрін мен T нүктелерін мына жағында S нүктесін қосайық дейді былай қарай. Иә. Сонда мына жерде бұрыш R деген бізде беріліп тұр ғой. Беріліп тұрған жоқ, оны табуымыз керек, иә? Бұрыш R деп қояйыншы мен деп, иә? Бұрыш R. Бұрыш R ол бізде үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180 градус қой. 180 градустан азайтасың жаңағы 2 бұрышы табандағы бұрыш 30 болғандықтан ол 2-ні 30-мен көбейтеміз 60 тең ол 120 градус болады, иә? 120 градус болады. Енді былай істейік. Міне біреу жерге бір К деген нүкте беріп қояйын да, қазір оның мәнісін түсінесіңдер. Вот міне жерде мына бұрыш бізде бұрыш R дегеніміз, вот жаңағы бұрыш R. Ол бүйтіп айтады. Бұл іштей сызылған бұрыш қой. Бұрыш
Өзі тірілген доғаның жартысымен өлшенеді деп. Өзі тірілген доға дегеніміз, ол доға не? Доға S былай қарай бүйтіп айналатын болсақ, я SKT деген доғамен өлшенеді. SKT деген доға. SKT бөлінген 2. İşte istilgan buruş özü tirelip turgan doğanın jartısımen ölçünöttüp. Şimdi ya. Tak, bul bizde uje tapkanbız jaña buruş R degenimiz 120 gradusqa teñ. Budan doğa SKT ol 120 köbeytesin 2 ol 240 gradus bolat, ya. 240 gradus bolat. Endi mine jerde mina doğanı tabayıq. Doğa doğa. TRS TRS дегенimiz ol ne degende şeñberdiñ işke şeñberdiñ buruşu jalpı 360 gradusqa 360 ostan jañağa SK tını azaytamız 240-ta. Sonda 120 gradus bolat. То есть мына бұрышта 120 градус болады екен, иә? 120 градус болады. Енді вот қарайық. Міне біреу тұрған 4 бұрышты алып қарайық, иә? 4 бұрыш. SOTR. SOTR дегеніміз. Ол міне қарама-қарсы бұрыштары тең болды, иә? Мына 2 бұрыш тең, мына 2 бұрыш тең, үйткені мына жақтағы бұрыштар тауқылы, мына 120 болсын, мына 30 градус болады да, мына 30 градус болады. То есть бұл қарама қарсы бұрыштар тең 4 бұрыш шықты. Бұл параллелограмм болады, иә? Параллелограмм болады. Енді еще қарап көрейік. Параллелограммның қарама қарсы қабырғалары тең болады дегенбіз, иә? OT мен мысалы SR тең. Ал бізде бірақ OT мен OS тең ғой, өйткені бұл жаңағы шеңбердің радиусы ғой. Şeñberdiñ radiusı kişkentay ermen belgilap koysoq. То есть мынау мынаған тең қарама-қарсы болғандықтан мынаған тең, мынаған тең. Тогда получается мынау 3-4 бұрыш вообще ромб екен ғой, да? Ромб. Енді бұл бүйтіп айтады. Ромбының диагоналдары қиылысу нүктесінде қақ бөледі. Бірінші как параллелограмм ретінде. Екінші ромбының диагоналдары олар бір-біріне перпендикуляр болады. Вот. Перпендикуляр болды, иә? Ромбының диагоналдары перпендикуляр болды. Енді олай болса қарап көрейік мынау, иә? Перпендикуляр. Міне біреу үш бұрышты алып қарасақ, мысалы STR деген. Үш бұрыш STR деген алып қарасақ, бұл есептің берілу шарты бойынша бұл тең бүйірлі, да? Тең бүйірлі. Тең бүйірлі үш бұрыш. Тең бүйірлі үш бұрыштың табанына түсірілген биіктік ол әрі бисектрисе әрі медианасы болады деген сондай сөз бар, иә? Әрі бисектрисе әрі медианасы болады деген, иә? Мына сонда бисектрисе әрі медиана болып тұр. Бисектрисе болатын болса, онда міне біреу бұрыш, бізде бұрыш ORT, ORT бисектрисе бұрышты қақ бөледі ғой, 120 градусты бөлеміз 2-ге, да? Ол 60 градус болады. Енді мына бұрыш 60 градус болды, иә? Мынау 60 градус. Міне біреу бұрыш 60 градус. Получается, мынау да 60 градус. Сонда мына жерде 3 бұрыш бізде. 3 бұрыш ROT. ROT ол тең қабырғалы 3 бұрыш. Тең қабырғалы 3 бұрыш. Тең қабырғалы 3 бұрыштың барлық қабырғалары тең ғой. Олай болатын болса, бізде жаңағы немереге тең болды. Бізде шеңбердің радиусы, шеңбердің радиусы ол бізде жаңаға TR-ге тең болды, иә, TR-ге тең болды, немесе ол 10-ға тең болады дейміз. Вот осылай шығардық міне. Бұны шығарғанымыздан айтуымыз көп, иә. Центрлік бұрыш деген өзі тірілген доғаның мөлшерімен өлшенеді. Ал жаңаға шеңберге іштей істелген бұрыш ол өзі тіреліп тұрған доғаның жартысымен өлшенеді. Сонда әне бір бұрышты жаңа біз мына бұрышты мысалы
120 градус деп алдық қой. Мынаны қайдан 120 градус деп алдың дегенде. Бұл жаңағы мына доғаға тіреліп тұрған осы доғаның мен өлшенеді қой. Бұл доға бізде жаңағы 360-тан 240 таз айтқанбыз 120 болды қой. Сонда мынау да 120. Получается, мына бұрын тапқанымыз бойынша 120. Вот так получается, мына сонда параллелограмм еодан ары қарай оның ромб екенін таптық, иә. Мына есептер осылай шықты ол. Ол түсінікті пе? Так, келесі 16-шы есеп, да? Өрнекті ықшамдаңыз дейді бұл есепті сондай қиыншылығы жоқ. Иә, өрнекті ықшамдау керек. Так. Бірінші былай жазып берейік, иә. А квадрат минус 4 деген екі өрнектің квадраттарының айырмасы ол А минус 2 және А плюс 2 болады, да? Астындағысы тоже квадраттарының айырмасы ол, значит, 2 2x азайтылған 9, сосын x қосылған 9, да? Квадраттардың айырмасын формуласы деген білеміз ғой. A квадрат азайтылған b квадрат дегеніміз сол. Екеуінің айырмасын екеуінің қосындысына көбейтетін ондай, иә? Бұны білеміз. Вот осылай жаздық, иә? Енді мен жерде бөлу болғандықтан екінші бөлшек орнына ауысып түседі. Екінші бөлігінің орнына ауысып түседі. То есть мына жерде а квадрат минус 2а деген астына түседі. Аны жақшаны сыртына шығарсақ а минус 2 болады, да? Мынадан x-ті жақшаны сыртына шығарсақ y-ді, то есть y-ді жақшаны сыртына шығарсақ x қосылған 3 болады, ол үстіне шығады, да? Қосылған 2 минус y астында x минус 3 тең. Вот мына жерде қысқаратындар бар, иә? Міне. A минус 2, A минус 2 кетеді. Мынау 3 қой жаңа теріс жазылып кетті, да? X минус 3, X плюс 3. X плюс 3, X плюс 3 кетеді. Сонда мына жерде не қалады бізде? Үстінде Y көбейтілген A плюс 2 қалады. Астында A көбейтілген X минус 3 деген. Қосылған 2 минус y, мына жерде x минус 3. Бұның енді ортақ бөлімі мынау болады, иә. А x минус 3 болады ортақ бөлімі. Мынаған адан келеді, мынаған бірден келеді вообще, да? Мына жақшаны ашып көбейтеміз сразу. Сонда y а болады, қосылған 2 y болады, да? Мына жерінде неше плюс 2 а болады. Минус y a болады, да? Y a болады. Y a-дар кетеді мына жерде, да, бүйтіп. Сонда не қалды мына жерде? 2 y екіні жақшаны сыртына шығарсақ үстінен 2 y a плюс y болады. Астында a x минус 3 болады, да? Қайсысы болады? А болады. 16 А болады, иә. Келесі есеп шығарамыз 17-ні. Вот. Кет. Координаттар берілген векторлардың а x 3-ке тең, егер а x 3-ке тең, а y 7-ге тең және b берілген b x 5-ке тең, b y 3-ке тең векторлар берілген. Олай болса 2 а қосылған 3 b векторларының ұзындығын табыңыз деген осындай есеп берілген, иә? Осындай есеп берілген. Бұл жерде вообще мынандай не бар, иә? Бүйтіп айтады, вот мына жерге бір не жазайын да. Мысалы а векторы бар, иә.
A vektörünün koordinatları A ikiz, A yigirik degen bolsun. Ya bitken. Sosun geyin B vektör var. B vektörünün koordinatları B ikiz. No x degenler ne koy bul? Jana indeks ol. Prosta etpis köbeytüwimiz degende. B yigirik de. Sosun bizde S degen vektör var. Ol janağa A vektör men B vektörünün vektörlük kosundusu bolsa. Енді осы С объекттердің координаттары С, X және С, Y болатын болса, бүйтіп айтады, С, X ол бізде А, X қосылған Б, X болады. Ал С, Y ол А, Y қосылған Б, Y болады. Векторларды қосу деңіз. Сондықтан енді бұлай істейік міне. Біз А объекттерінің давайте A vektörü B vektörü ya biz yende yukarı şu mınanday nerse var misal bitkende ve kanday da var vektörde misal A degen vektörde K'men köbeytsek onun koordinatları da sonday bolat K A X және K A Y деген. Бұл координатта сондай нелерге көбейтіледі. Сонда 2 A векторы қосылған 3 B векторы дегеніміз бізде ол не болып шығады сонда. Бұлай болады, иә? A X B X да мен жерге бит жазып қалады. Осында екі вектордікі вектордың ұзындығын тап деп тұрған мына жерде. Сонда бітіп жазып қалады мен 2 а x қосылған 3 b x деп жазайық. Бұл бізде жаңа s x болады ғой, біз айтқанда я s x-іміз. Сонда 2 а x-тің орнына 3-ті қоямыз. Қосылған 3 B X'tin oranına koyamız 5'ti koyamız. Sonra bunu 6 kosulgan 15 ten 21 çıxadı. 21 çıxadı. Alende S Y tabatın bolsa o 2 A Y kosulgan 3 B Y bağlı. 2 A Y'imiz bizde 7'ye ten kosamız 3 B Y degen 3'ke ten. Sonra bu 14 kosulgan 9 bulat ten 23 bağlı. 23 болады. Енді жалпысы мысал С деген бізде С деген вектор болса, оның координаттары С, X және С, Y болатын болса, осы С вектордың модулі немесе ұзындығы ол түбір астында С, X-тің квадраты қосылған С, Y-тің квадраты болады. Енді орнына қояйық, иә? Орнына қоямыз. Түбір астында С, X дегеніміз несі? 21-дің квадратына қосамыз С, Y дегеніміз 23-дің квадраты. Бұларда бізде 970 деген сан шығады. Есептесек. Сонда түбір астында 970 деген сан шығады екен. Сонда мына формулаларға қосып, мынаны қосып жазуға болады. Жаңа мысал А деген вектордың ұзындығы модулі. Ол түбір астында 2 координатының а x-тің квадраты қосылған а y-тің квадраты болады деген бүйтіп. Мынаны да жазып қоюға болады. Иә, бүйтіп. Осы формулаларды қолдандық деген сөз ғой біз векторларға да. Ендігісі 18-ші есеп, да? Бұл жерде айтады 18-ші есепте. Екі натурал сан берілген дейді. Бір сан екіншісінен 4-ке артық дейді. Бір сан екіншісінен 4-ке артық дейді. Сонда бір саны x болатын болса, екіншісі одан
4'ке артык деген сөз x кошулган 4 деген осында 2 натурал сан берилген го. Ал алардын көбөйтүндүсү 165 болот дейт. O ne dediğiniz? 2 köbeytilgen, x kosulgan 4'ün köbeytindisi ekevinin 165 degen san bulatın bolsa, osu sandardın kosuntısını tap deydi. Bizge endi kosuntısını tabu kerek, da? Kosuntısı degen 2 kosulgan, x kosulgan 4'ü tabu kerek. Mesela bir sözmen etkanda 2, 2 kosulgan 4 degen de biz tabumuz kerek olsun, da? Endi mana bir teñdirdi çeşemiz. X kvadrat kosulgan 4, 2 da? Жакшан ашып көбөйсөк x квадрат кошулган 4 2 165 бер жагына алып келебиз 165 тең 0 деген да. x1 x2 табабыз сосын да минус 4 плюс минус түбүр астында 16 плюс болот 165-ти 4'тен көбөйтүтүн болсок ал бизде 660 деген сан чыгат экен 660 бөлөмүз 2ге да. Minus 4 plus minus tak 676'dan tümür çıkart 26 deyken san çıkartık. Bölümümüz 2. Sonunda bizde eğer natural san deyip tırsa onu biz kaydemiz onu. Çanağı plus'tan badarın alamız koy plus'tan badarın ya. 22, 22'nin 2 besik 11 çıkarttık. X'den 11 çıktı sonunda. Енді орнына қоямыз мына өрнекті тау үшін 11 болса 2 көбейтілген 11 қосамыз 4 20 2 22-ге 4 қоссақ 26 деген сан шығады. Ол жауап сонда 26 болды. Так, келесі 19-шы есеп, да? Вот 19-нчы эсепте булай дейт. Теңсиздиктер жүйөсүнүн бүтүн чечимдеринин саны нече дейт. Теңсиздиктер жүйөсүнүн бүтүн чечимдеринин саны нече деген осындай сурак бар, э? Так, мынаны калай жазууга болот? Бит жазууга болот. 4, вот биринчи мына кысаган нерсе эңгизип алайык. 4'тин x дарежеси дегенди бит жазууга болот. 4'тин x дарежеси ол 4 дегенimiz 2'нин квадраты, онун x дарежеси го. Dereceni dereceye çıkarıp dediğiniz bir süreyi etkanda ol bizde nemine boladı. 2'nin 2x derecesi de. Şimdi bunu bulaydı da yazığa boladı. 2'nin x derecesini jakşan işine kırgızıp kaytıp 2 degen derecesini sırtına koyuğa boladı. Bu bizde ne işin koldanıp otur degen de biz janağa baska bir aynı malını kırgızgele oturumuz koy. Sonunda biz 2'nin x derecesi дегенде y деп жазатын болсақ ондаймыз. Сонда біздің бірінші тең неміміз жаңаға теңсіздігіміз ол y квадрат азайтылған 6y қосылған 8 кіші және тең 0 деген осындай өрнек шығады, иә? Енді осыдан y мына 0-ге теңестіріп y табайық. y 1 2 тең болады. Plus 6, plus minus 6, 6, 36. Azaytılgan 4 ası degen 32. Bölümüz 2. Sonunda 6, plus minus 4'ten 2 çıkart. Bölümüz 2. Sonunda y 1 bizde çıkardı. 2 çıkart. Y 2. Y 2 bizde çıkardı. 4 çıkart. 2 yani 4 degen 2 cevap çıkardı. Енді егер осының графигін салатын болсақ, бітіп міне. Егер бұның графигін салатын болсақ, мына жерде y өсі мында болды ғой. Оны не знаймын, мына жерде қандай да бір z деп қойған. Сия. Сонда 2 және 4 деген, ну, допустим, мына жер 2 болсын. Мына жер 4 деген сан болсын, иә. Сонда мына парабола, параболаның тармағы бізде қайта жоғары қарайды, иә. Параболаның тармағы жоғары қарайды, былай қарай бізде бітіп. Grafik parabola bulup. Ot minus tanbalı istegen mene jerde. Sonda bizden 0'den
nöldün kişi jene teng деп отурбыз. Значит, нөлдүн киши жана тең десе, интервал мына эки интервалда болот, я? Интервал мына эки интервалда болот. То есть бизде y жатат тең жана 2 жана 4 деген, я? Энди биз жаңы косум битеп жеме киргиздик кой. y тең 2нин x даражасы деп. Мына неше булай жазууга болот. y'нин ордуна 2нин x даражасы деп коёк битеп, я? 4 деп мына жерде киши жана тең 2 деп. Буларды энди битип киргизүүгө болот, я? 2 дегенибиз 2нин неше даражасы болот? 2нин 1 даражасы кой да? 2нин 1 даражасы. 2нин x даражасы. 4 дегенибиз 2нин 2 даражасы да? Эгер битип айтат, эгер мына даражанын негизи тең болсо, мисалы, негизи тең, мында 2 бардыгы 2ге тең да? Жана ал бирден үлкөн болотун болсо, онда дараже көрсөткүчтөр да осу нени сактайт жана үлкөн жана теңди. То есть мына жерде биз туура битип жаза алабыз. 1 киши жана тең 2 тең 2 деп булай карай жаза алабыз. Э? Вот осылай карай жаздык. Бул бизде биринчи теңсиздиктик болду. Энди экинчи теңсиздикти жазып көрөйүн. Э, экинчи теңсиздикти битип айтат мына. O tübür astı degende bitip jazığa bolat mine. 3 tübür astında x'tin de minus 1 derece degende tübür astı degenin 2'den 1 degen söz koy tübür astı degen. Sonda mına 3'tin 2'den 2 minus 1 derecesi degen söz mına örnek. Yende jazamız bunu jana. Sonda bizde 3'tin x'ten minus 1 bölüngen 2 derecesi kişi jene ten 3 degenimiz ol 3'ten 1 derecesi o. Jene kalın esepte oksoğun aytuğumuz boyunca bu jerde bizde kaytet. x minus 1 bölüngen 2 kişi jene ten 1'ge boladı. Etkene 3 degenimiz 1'den ilkon sonda. Mine jerden sonda biz bitip çıkaramız. x minus 1 kişi jene ten 2. Budan mına bulay qara çıkart, sonda 2 kişi jene ten 3 degen örnek çıktı. 2 kişi jene ten 3 degen örnek çıktı. Ya, 3 degen örnek çıktı. Endi o sekeun sanı üstünde belgileyik bot. Birincisinde bulay boldu mine. X degen sanı üstünde birinci, mına ekinçinike, ana birinçinike. Mına birdi birdiyek, belgileyik. 1 men 2 degen sanı ya. Mine jerde 1, bulardın bäri kiret. Ne жерде 2 деген сан болот? Ne жерде давайте 3 деген сан бар? Бәрі кіреді, сплошной дөңгелек пен сыздық өткені болды. Жаңағы кіші және тең, тең деген бар шы бізде, иә? Біріншісінде бізде немене болды? Былай болды ғой міне. Но былай болды, иә, біріншісінде. Екіншісінде айтады, 2 кіші деп міне. 2 кіші 3-тен деген. Былай қарай кетті ғой. Bitip ketip atır o jerde. Sonda bulardan ekeune de ortak nemine ol. Mına 1 men 2'nin aralığı koy. Ot eger mına jerde aralıkta alsan ol jañağı birinci teñsizdikti kanagattandırmaydı. Sonda mına bolganda dilap siyak da. Sonda bizde jawabı nemine bol? Jawabı bizde obşi jawab bulay bol. 2 jatadı 1 men 2'nin arasında da. Бұл жалпы шешімі деген сөз. Енді бізде үш сұрақ бітеді ме? Теңсіздіктер жүйесінің деп қояды. Теңсіздіктер жүйесінің бүтін шешімдердің саны нешеу дейді? Бүтін сан. Бүтін сан бұл жерде 1 мен 2-нің арасы десе 1 мен 2 ғой. Қарашы, үшті мен жерде тең дегені бар, иә? Тең деген не деген сөз? Тең деген сөз бірде жатуға болады. Шешімнің ішінде бірде бар, екіде бар деген сөз. Сондықтан осы 1 мен 2 болады. Ал егер мынау тек қана жаңағы тең емес бүйтіп қана тұрса, бүйтіп мына бүйтіп. Егер мысалы бүйтіп тұрса, онда бұл екеуінің арасында вообще бүтін сан жоқ қой ол. Бір кірмейді, екі кірмейді арасында біз сандар бүтін сан емес. Сондықтан бұндай болмайды, иә? Сонда мына жерде бізде 1 бар бүтін саннан, 2 бар. Сонда бұл екеуінің саны 2 ғой. Бізде соны бүйтеді. Бүтін шешімдер саны неше екенін тап. Bütün şeşimler sani 2. Bu bak, dur ya.
Таттык нормал эсеп да. Но келеси эсепти көрөмүз энди, э. Келеси эсеп бизде 20-нчы эсеп да. Эсепте былай дейт мине. Узундугу 13 сантиметр болатын ABC кесиндинин A жана B уштары дейт. Цилиндрдин ар түрлү эки табанынын шеңберинде орналашкан дейт. Вот осындай бир аны айтып турам. Оне дейсиз? Мисал мен жерде бир жагы цилиндр бер. Цилиндр деген нерсе ол эки жагындагы шеңбер тең деген сөз го бит. Onda büreu da kelesi mınau mine misal belge. Bot mınau soğan silindir. Mınau jana silindirdin ösü qoy. Mınau silindirdin ösü da belge. Енді бітеді. АБ кесіндісі дейді, осының нелерінде жатады дейді. Мынау мысал А нүктесі, мынау мысалы Б нүктесі, е, мына жерде. Мынау Б нүктесі. АБ деген кесінді қызылмен белгілейші, бат бітір давай. Ол енді цилиндрдің ішінде жатыр ғой, сондықтан үзік сықпен сықпай ақ, е, бітім. Вот мине. Осы АБ кесіндінің ұзындығы берілген бізде. АБ 13 сантиметр дейді. Берілгені АБ 13 сантиметр. Кесінді АБ ұштары цилиндрдің әр түрлі екі табанының шеңберінде орналасқан. Егер цилиндрдің биіктігі 5 сантиметр болса дейді. Цилиндрдің биіктігі деген қайсысы? Егер мысалы мынау үстіндегі неден биіктік түсірсек былай қарай бүйтіп. Вот цилиндрдің биіктігі. Мына жердегі нүктені деп айтасыз С деп қой. Сонда осы ғой міне. Б, С дегеніміз бізде тең болады 5 сантиметрге тең болады. Ал табан радиусы 10 сантиметрге тең. Табанның радиусы деп тұрған мынау. Мысалы табан О деп қойсаң. Мына міне. Бұл жаңағы АО немесе ол СО ол бізде 10 сантиметрге тең. Ол радиус қой табандар. АБ кесіндісінен де цилиндрдің өсіне дейінгі қашықтықты тап дейді. Вот мына жерде мен бүйтіп қояйын, иә. Вот мына қашықтықты табу керек міне. Бұны былай қалай белгілеймін? Ну давайте x деп қояйын. Қазір оны басқаша сызғанда түсінікті болады. Мына жерде x деген қашықтықты табу керек. Егер бұны жаңаға үстінен қарайтын болсақ, былай қарай шеңбер бар деген сөз ғой, біткен шеңбер. Да? Мынау шеңбердің центрі О деген. Мынау жаңағы біздің немене С деген нүкте мына жерде. С деген нүкте мына жерде, допустим, А деген нүкте бар. А деген нүкте. Енді осы екеуін бүйтіп қосуға болады да бүйтіп. Бұл радиусқа тең бір үш бұрыш болып шығады дейміз. Бұл екеуі радиус шеңбердің радиусы да. Енді мына жер О нүкте десе, мынау былай қарай бүйтіп қосатын болсақ, осыған түскен перпендикуляр от бос мынау x деген. X осы, мына жерде D деген нүкте бар деп есептесек, от x деген осы міне. Ол не деген сіз? СА дегеніміз, біз СА дегеніміз, ол жаңағы БА-ның проекциясы ғой.
S A дегеніміз B A'ның проекциясы. Енді осы O нүктесінен ден A'sı кесіндісіне, A'sı түзуіне дейінгі қашықтық ол жаңағы ана өстен, мысалы өсен мынадан бері қарай перпендикуляр шығады ғой, мына жерден бері қарай перпендикуляр шығады, бері қарай. Мына бері қарай тік жазықтық болып шығады. Сонда екеуінің ара қашықтығы мына x болады деген сөз. Не? Осыдан енді табамыз кене. Қалай табамыз? Бірінші A сыны табамыз, е? A сы дегеніміз бізде A сы. Асымыз A'ның квадраты. A'ның квадраты азайтылған B сының квадраты болады. Түбірасында A'ның квадратынан азайтамыз, B сының квадратын азайтамыз. Бұлдар неше деген? 169, ана 13-тің квадраты болады. Ана 5-тің квадраты болады. 169-дан 25-ті аламыз, 144. Значит, бұл 12 сантиметр. Одан кейін енді A'ны табамыз. A'ды. A'ды деген товарыш немереге тең? A'ды. Мына суретке қарасақ, міне. A'ды дегеніміз A'сының жартысына тең ғой. Тең бүлдіш бұрыштың табанына түсілген биіктік, висектрисе, медианы барлығы бір нәрсе ғой. A'сы бөліміз 2-ке. Ол 12-ні 2-ке бөлсек 6 сантиметр болады. A'да 6 сантиметрге тең болды. Е? Енді X-ті табамыз. Вот бізде R белгілі ғой, да? Так, егер силиндрдің биіктігі, биіктік бар, табаны, вот радиус бізде бар ғой 10 сантиметр деген. Радиусы 10 сантиметр. Мына жерде мынау да 10-ға тең, мынау да 10-ға тең деген сөз, е? Радиусы 10 сантиметр. Сонда бізге X деген біз сонда бізге немереге тең болады дегенде түбірасында A оның квадратынан азайтасың жаңағы. A'дының квадратында. A оның квадраты дегеніміз ол 10-ның квадраты болады, е? Азайтасың A'ды дегеніміз 6-ның квадраты. 10-ның квадраты 100 болады. 6-ның квадраты 36, одан 64 шығады, одан 8 деген жауап шығады, е? 8 сантиметр болады дегеніз. Жауап A болады. Так, келесі есебімізді көреміз, е? Келесі есеп бізде ол 21. Мынау келесі есептердің шарты берілгенде нұсқаулық. Оны өздерің білесіңдер бұрын кезігіп жүргенде. Одан кейін келесі бот есептің берілгені міне. Бұл жаңағы бірнеше есептерден құралады, иә? Сонда олардың жалпы ғылыми нұсқаулығы былай берген. Елімізде дейді, көлік нөмірін жасау үшін ағылшының 26 әрпінің 22 әрпі және 0-ден 9-ға дейінгі сипырлары қолданылады дейді. Жеке азаматтың көлігінің нөмірі үшін 3 сипыр және 3 ағылшын әрпі, ал мемлекет орындардың нөмірлері үшін 3 сипыр және 2 ағылшын әрпі қолданылады. Бірақ 3 0 бар көлік нөмірі болмайды. Өйткені 000 деген көлік болмайды ғой. Вот осындай. Енді осының 21-ші есебін шығарып көрейік. Бітеді. Алматы қаласына тіркелген мемлекет орындары көліктерінің нөмірлерінің сипырлары 0-ден 9-ға дейін қайталанбайтын етіп жасаудың жолдары дейді. 0-ден 9-ға дейінгі 10 санның, бұл енді не ғой, мемлекеттік орын. Мемлекеттік орынның нөмірлері 3 цифрдан тұрады, иә? Сонда 10-нан 3 цифрдан жинайтын теру деген сөз ғой, 10-нан 3 цифрдан жинайтын теру, иә? Біз мына ұқсаған нәрсені тағдым
өткөн эсептер чыгарууда көрсөткөн ме, алар аны көрсөтпөй ак коёюн. Терүү дегенде бизде булай болот, э. А. 10'dan 3. Sonra bu üstünde 10'nun tuğundusu bu. Dolayısıyla 10'nun bakteriyel. Aslında 10 minus 3'nün bakteriyel bu. Dolayısıyla 7'nin bakteriyel deyiniz. Ya 10'nun bakteriyel deyin 1, 2'den başta bitip atıp 7. Odan geyin 8, 9, 10 deyin san var. Al 7'nin 10'la 3 desek 7 7'nin bakteriyal degen 1 2 odan üstü oturup ol 7'ге дейін деген. Сонда мына жерде қалат тең басқадыр мынадыр қысқарады да бейтім. Сонда 8 9 72 көбейтесің 10'ға 720 болады деген. Та келесі 22-ші есеп. Алматы қаласына тіркелген жеке азаматтардың көліктерінің нөмірінің цифрларын жасау үшін 0-дан 9-ға дейінгі цифрларын қолданудың неше тәсілі бар дейді. 0-дан неше тәсілі бар деп, иә? Жеке азаматтардың, бізде жеке азаматтардың не деп айтып едім мен? Жеке азаматтардың көлігінің нөмірі үшін 3 цифр және 3 ағылшын әріп қолданылады, иә? 3 цифрдан тұрады дегенсіз, иә? 3 цифрдан тұрады. Сонда шорынды сан болып тұр ғой 3 цифрдан тұрады деген. Егер бүйтетін болсақ, мына 3 цифр дегенді. Вот 3 клетканы неме етіп қояйық деген бүйтіп. Мына жерде 1 цифр келеді, мына жерде 1, мына жерде 1, 3 цифр келеді деген. Сонда бізде былай болады, иә? Мына жерде цифр 0-дан бастап 9-ға дейін 10 цифр бола алады, иә? Мына жерде де 0'dan bastap 9'a deyin 10 cifr bolalı. Mine jerde de 9'dan bastap 0'dan bastap 9'a deyin 10 cifr bolalı. Sonda barlığı oslardın köbeytindisi bolalı. Bul 1000 bolalı, ya? Bırak bizi bitip aittik o janaq. 0, 0, 0 degen nömer bolmaydı dep. Onda jağda jalgıza qaraydı qoy 0, 0, 0 degen, ya? Sonduqta boluğa tiyistisi bizde qanday eken? 1000'dan azaytamız 1'de de. 1'de azaytsak 999 tesli var deyiniz. 999 deyiniz. De, kelesi 23 de. Так, бунда бите 23-тү. Алматы қаласына тіркелген мемлекет орындарының көліктерінің әріптерін жасаудың тәсілдері саны дейді. Вот тағы да қараймыз, мемлекеттік орындардың әріптері дегеніміз қандай болу керек екен. Есеп жалпы берілгенде бүйтіп айтқан, иә? Бітеді ғой. Мемлекеттік, мына жерде тұр, иә, міне, мемлекеттік орындардың нөмірлері үшін 3 цифр және 2 ағылшын әріп қолданады. 2 ағылшын әріп қолданады. Бізде Алматы қаласына тіркелген мемлекет орындарының көліктерінің әріптерін жасаудың тәсілдері дейді. То есть 2 әріп, то есть 2 клетка болу керек, иә? 2 әріп болу керек, 2 клетка. Бізде ол барлығы неше әріп деп еді? 26-ның 22-сін қолданады деген, иә? 22-сін қолданады. Біріншісінде жаңа 22 болуға болады. Екіншісінде де 22 болуға болады ғой. Бұл жаңағы недер әріптер қайталанады береді деген сөз. Бұл сонда бұлардың көбейтіндісі 484 болады деген сөз. 484 осы болады, иә? Теперь 24.
Тәк 24-те бит Алматы қаласында тіркелген жеке азаматтардың көліктерінің нөмірлерін жасау үшін ағылшын әріптерімен сипырлар қайталанбайтын етіп неше тәсілмен алмастыруға болады дейді. Неше тәсілмен алмастыруға болады дейді. Иә. Бұл жаңаға жеке жекедер ғой. То есть әрқайсысы жаңаға үшеуден тұрады, иә, өйткені жеке азаматтардікі үш сипыр, үш әріптен тұратын болып отыр ғой. Сонда, иә, үш сипыр үш әріптен тұрады. Мына жерде үш сипырдан тұрады, сосын мына жерде үш әріптен тұрады да. Так. 3 сипыр 1-ден 10-ға дейін 3 сипыр бар, иә. Жоқ, бірінші әріптерге келейік. Әріптеріміз 22 әріп болды ғой, иә. Вот әріптері бұлай сипыр қайталанбайтын дейді. Қайталанбайтын десе, мысалы, біріншісіне 22 әріп болса, екіншісіне сен уже 21 әріп қана қойыласың, қайталанбас. Үшіншісіне 20 әріп қойыласың. Бұлардың барлығын көбейтін десе, сонда неше болады? 9740 болады. Ал енді жаңағы сандарды қоятын болсақ, бұ да қайталанбайды деген. Біріншісіне 10-ды қойсаң, екіншісіне 9-ды қойласың, одан 8-ді қоя аласың. Сонда бұлардікі 720 болады да. Енді осылардың барлығын табу үшін қайтеміз? Бұлардың өздері өзара көбейтіледі, иә. 9740-ты көбейтесің 720-ны. Бұл сонда 66 528 66 528 артында 2 нөлі бар. Вот осындай рет екен. Бұл д болады, да? Депір 25-сен, да? Мемлекеттік орындардың көлік нөмірлерін жасаудың тәсілдерін санын табыңыз дейді. Мемлекеттік. Бұл мемлекеттікте 3 сипырдан 2 әріптен тұрады. 3 сипырдан 2 әріптен тұрады. 3 сипырдан 2 әріптен тұрады дейді. Есептің бағаны басындағы берілген шарты бойынша ғой. Әріптері 22 ғой, иә. Әріптері 22. Бұл жерде айтады, көлік нөмірін жасаудың тәсілдерінің саны дейді. Бұл қайталануға болады, вот. Бір әріптер қайталануға болады, қайталанбайтын деген ештеңе жоқ қой. Значит, онда мында да 22 әріп болуға болады. Мына жерде де 22 болуға болады, иә. Екеуінің көбейтіндісі бізде 484 болады дейді. Ал енді жаңағы сандар болғанда, о да қайталануға болады, иә? О да қайталануға болады. Ол мында 10, мында 10, мында 10. Болады, бірақ бұдан жаңағы 3 нөл қатар келуге болмайды. Сонда бір случайды алып тастаймыз сонда, иә? Мыңнан алып тастаймыз, бірді сонда 999 болады дейміз. Енді қайтеміз біз? Осы екеуінің енді көбейтіндісі ғой, да? 999-ды көбейтеміз 484-пен. 999-ды көбейтеміз 484-пен де. Тең болады бізде 483 516 деген. 483 516 деген жауап ие болады дейміз. Так, осы мен осы екінші бөлімді аяқтайық. Балдарым, назарларыңа рахмет. Сау болыңдар.